Шымкентте тоз-тозығы шыққан 1500-ға жуық көпқабатты үй бұзылғалы отыр. Олардың орнына инвесторлар тарапына су жаңа тұрғын үйлер салынып, пәтер иелеріне тарту етілмек. Бұл игі шара мемлекет басшысының сайлау алды бағдарламасы бойынша жүзеге асырылады. Осыған орай дәл бүгін әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының өкілдері реновация бойынша жұмыс жүргізу үстінде. Бүгін Шымкент қаласы кәсіпкерлік корпорациясының өкілдері Қазақстан Республикасы президентінің сайлау алды бағдарламасы бойынша, яғни тозығы жеткен 1500-ге жуық тұрғын үйді бұзып, орнына көп қабатты жаңа үйлерді салу тапсырмасын орындау аясында іске кірісті. Шымкент бойынша 5 ауданнан 107 нысан сарапшылардың анықтауымен бұзылуға лайық деп танылған. Ал біз дәл қазір сол үйлердің біріне келдік. Бұл Төле би көшесінде орналасқан нөмірі 37-ші ғимарат. Шынымызды айтсақ, басында бұл үйге кіруге қорықтық, сыртына қарап адам тұрады деп те ойламайсыз. Алайда бұл аянышты пәтерлерде тұрғындар өмір сүріп келеді екен. Олардың біразы пәтерді жалға алғандар болса, қалғандары үйелері. Бұл тұста Шымкент қаласы кәсіпкерлік корпорациясының өкілдері реновация бағдарламасын тұрғындарға түсіндіріп өтті. Қаладағы тұрғын үйлерді, тозығы жеткен тұрғын үйлерді реновациялау несі бекітілген, бағдарламасы бекітілген. Сол бағдарлама аясында 107 үй бекітілген 5 район бойынша, қаладағы 5 район бойынша. Соның ішінде осы үй жаңа бағдарламаға кірді. Енді осы үйді реновациялау мәселесін қазір біз инвесторлар іздестіріп жатырмыз, қарастырып жатырмыз. Біз СПК Шымкент мамандығымыз, сосын бірақ та управление жилья тұрғын үй басқармасы бар. Солармен бірлесіп жұмыс істейміз, инвестор табамыз. Сіздердің келісіммен либо басқа пәтерге алып береді инвестор, либо осы үйде құрылысы жетем дегенше, бітем дегенше, осы үйдің орнына құрылысы бітем дегенше сіздерді арендаға басқа жерге көшіреді. Құрылыс біткеннен кейін осы жерден бір пәтер береді. Қайтадан береді. Иә, кім? Иә. Сол бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында жұмыс жасап жатырмыз. Яғни бұл бағдарлама 2023-2029 жылдар аралығында орындалуға бекітіліп отыр. Қазіргі таңда кәсіпкерлік корпорациясы тарапынан инвесторларды тарту жұмыстары атқарылуда. Бүгінде бірнеше инвестор аталмыш бағдарламаға қызығушылық білдірген көрінеді. Бұл тұста кәсіпкерлік корпорациясының өкілі инвесторларды тартудан бірінші тұрғындардың рұқсатын алуды көздейміз дейді. Себебі тұрғындардың арасынан қарсылық танытқандар табылады екен. Дегенмен олардың өмір сүру сапасын жақсарту мақсатында қолға алынған бағдарламаны оларға егжей-тегжейлі түсіндірсек, халық қуана келіседі дейді. Бұдан бөлек оларды уақытша баспанаға көшіртіп қоныстандыру инвестор жауапкершілігіне жүктеледі екен. Ал инвесторларға келесідей талаптар қойылып отыр. Қазір тарапта біз инвесторлармен жұмыс жасап жатырмыз, инвесторлар тарту мәселесін қарастырып жатырмыз. Бағдарлама бойынша жұмыс былай атқарылады. Бұл жерде инвестор келеді, үйді бұзып, орнына жаңа үй салады. Жаңа үйден осы жерде тұратын тұрғындарға жаңа пәтерден береді. Ал немесе тұрғындардың өздерінің басқа шешімдері болуы мүмкін. Олар айтуы мүмкін, бізге бұл жерден үй емес, басқа жақтан үй бер деп, немесе ақшалай бер деп, сол әрқайсысымен жеке сөйлесіп, инвестор тарапынан ол мәселелердің бәрі шешілетін болады. Біздің талап кәсіпкерлерге де квадратный метр беру. Бірінші этажда коммерческий объект салу, жоғарысы уже не болады, тұрғын үй болады. И осы жақта қанша тұрғын бар, соларға пәтерлерін беру. Мысалы, бізде екі түрі келісім шарт болады. Біреуі тұрғындармен, ол кепілдік ретінде. Кейін салынған үйден пәтер алу мәселесі бойынша тұрғын үй басқармасы, кәсіпкерлік әлеуметтік корпорациясы и тұрғын. Авариялық бұзуға жатады деп танылған үйлердің жалпы саны 107 болса, олардың 56 нысаны Абай ауданында орналасқан. Ал Әл-Фараби ауданынан 43 үй авариялық деп танылды. Ал қалған 8 нысан Еңбекші ауданының аумағында болып отыр. Бұл ретте аталмыш баспанада тұрып жатқан тұрғындардың бірі бұл бағдарламаға ойланбастан келісім беретінін алға тартты. Апаттық үйде бірнеше жыл үреймен өмір сүрдік. Алдағы уақытта бұл бағдарлама жүзеге асып, жаңа баспана кілті қолымызға тисе, қуанышты болар едік. Осылай деген тұрғын аталмыш бағдарламаға сәйкес өзінің пікірін білдірді. Аварийный состояниеге түсті бізде. Түскен соң ешкім ремонт істеп берген жоқ. Әне істейміз, міне істейміз деп әрқайсы келді. Сөйтіп өтіп кетті. Сол үй аварийный состояниеге күйінше қалып кетті. Қазір енді бізде дом уже постепенно уже құлап жатыр. Уже фундаменті көрінбейді. Алдын фундаменті көрінетін уже постепенно этот там
домдардын сырт жактары бәрі не уже құлап жатыр. Енді бәрі общий соседтерін бәрі жиналып, енді келсе, егер көшіп тұра-тұрамыз, егер қайтан алатын бол, шешсе бәрі енді жиналып та, егер сол жақта қалам десе, ол жағына да болады. Шапағат Уәлиханқызы, Дулат Ергешбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.